Mä şu an lan kivala sol basma. Kivaslayım basma. Tak kisi. Sen kiv alın ba? Dışfa? Yok. Aa kim yaptın kalbimden. Kisi mi ne mi Bir yakın diye tada. aldım? İyi maşallah jasını kuttu minke. Oy. Tak min de kez baskasını koyulsam. Sakin Ve et plus abi. sin edit. Ya white Boş. blue dedi. Oy boy o. Hem Evet yakın diye aldım. Oy o o kan ne? yeşil tava orange. Aa Tak. şu şey bol da aranca koyalım mı? Oy boy o. Uzun skin'e del boldu. Evet yersik oldu. Git kan Cevata tazalan güzel sini kalmasın. aranjı jolti da tura evin. Kardeşim bana bunda taslar da alalım. Novi taslar ekip koydum kardeş. Kaminli kirpiçlerden. Kirk alalım özüne lapatım. Ben alalım. Tak. Kat nan alalım hiç ben nasıl çek. Tak. Hey lapat almışsın Aldım özümde mı? var. E bağır mı? Cep. E ait bakşım videom bastacı beni. Video kişiye getirdim ama kardeş. Hey berin senin dostlar sizin bir gemen dayılın cehde bugün benim altında hem de aranjı bir aşuak. Ya ben istedim dostlar kalaysın her sinirim vergi men aranjı ve çoğu zendim yan kısmı sardılayın. Berin istediniz. Tak bir iki zattan alıp bitikşi. Gret niye acına oldun mu sen? Oy Ana jinek prost misin? tam ağlı oldu. Tam Ay basma. video türü gördüm lan ben jinek alarsın. Hazır. Kardeş sen bilesin de kişi videoda men de uyumun aslında podval tavlağın bu adım. Mineki so podval bulay sara aşık bud. Kardeş ya dostlar so podvalın işini bugün tazılap derski sıkıyıp istedim bulamız. Ay şu ağa kemiz. Kardeş lan işinde musur degen jinal kaldı. Da figa za jinal kaldı. Bulmağı gedin tıp so bayağı. Tak aşağı men kazır degen metçi alıp gelin. Ana pautinalar da oluğa. Da, men azatlar çıxara vereyim ba? Ha yaşıklar birbirlep çıxara ver böyle. Tak. Tak dostlar давайте арнага тиркелип лайктан басытын айтпақшы кешегі видеода дегенде болса мен екінші арнамда шығып атым менің өзімнің алғашқы бірінші арнамда бұның бірінші бөлімі шыққан болатын дұрыс қазір мен үстілерімде подкаст шығу керек па еді так давайте мына заттар жинап тастайық достар ойбай ау мынаны құртып қалдың ба Ya dostlar, kardeşler so birinci bölümün alğaşkı kanalımdan, birinci kanalımdan köre alasızlar dostlar. Ama bu nao men ikinci kanalımda jalgas çıkıp atır. Ya dostlar, iki kanalda da künde video çıkartıp tıratın bolam üstüp. Tak işte, davayte tirkelip gelip iki kanalda damtsek. Paka dala koyup koyayım na üydün asını. Na işin bir jöndep bolup qaytan salıp tastaymız o. Tak na lianalar tazalıp tastayım men degen. Tak. Davayte alıp tastayık dostlar naolardı. Так, мына нопсан бир факелдин бир жарыгы жетпей тургандай болуп турбай? Так, чоңнун бәрин алып тастайык. Мына караны, уже тастап деген сынып тур, о сынып. Абайлап бетине түсүп кетпесин. Мына колюч проволоканы абайлап чыгарайык. Так, кирка мен алайын. Ойбой, оо. Дисе чыгарып кетчен. Ё-моё. Мына басым тип болду го үстүндө землян дурстап кой же бири. Чыгармай кетеди кесин. Э. Алып тастайықшы вообще дұрыстап қояйықшы бір шығып көрің деген қиын болып кетті ғой все нормально так тағы не алдым бумаганы лақтырып тастайын бумаганы лақтырып тастап қой деген бумаганы неге қанша жыл бұрын тұрған е білмеймін ғой ринатқа бере сал қолданып он затқа так мына спортқалар заттар қалып қойыпты так мыналарды дала қылып үйдің астына қойып қояйын емае мына есік мынадай болды ашылып жабылып Так, на раковина. Давай, астын босату керек, мына болтларын. Опа. Еще бір оң босату. Так, раковина ал, шығар. Так, мен мына ящикті алайын. Хопа. Ойбай, сындырып қойыппын ғой. Ішінде заттар бар еді ғой. Қой. Түсті ма, тастар? Қой, жоқ, түспеді. Түспеді ма не? Так. Мұнда тачкіні қойып қоя салайын, тачкіні. Эй, на есік бар ғой, мынадай ашып жабу. Алып тастайықшы мына есікті. Видео, братан. Да там, қалайсың. Кай, 10 минут, это 10 минут. Ассалаумалейкум, қалан. Салам, салам. Ассалаумалейкум, қалан. Қой, айшуақ, кеттік ей. Эй, қазір тұрып келейік біз. 10 минут. Аянчик, аянчик дейтін отырма. Эй, кім балдар келді десеш. Дәл видео ортасында екен ғой, қиыр дамып кеттін. Ой, керемет болып кетсе. Давай, давай. Ой, кеттік. Достар, кеттік. Так, мына іш пайды тазап қылып, мына көмірді шығарайық. Хопа.
Öyünün kasında tırmanda sınıp etti o. Tek ne kömür çıkabeyik çotam. Yak kömürde var o. Bunda okuyun. Kazdıgın işte tasta var. Tek ne. Taçilkimen ne kranda alpıstayın başı. Ya ne cebdim ana starı televizör stoları çarptal gerek kazım. Magnetofonda akbalam diyor musun de? Ya ya. Bundan da kranda bile koyasılır. Televizör tavasın. Şimdi normalde alıp istep, потом kaçtan salıp salıp koy. Так, давайте мына алып тастаймыз усып. Всё пойди. Ещё тазарып болды да, бос болып қалды, кайф болып. А, так, қазір іштен тастарды алып келу керек бізге. Мында столда қоям. Иә, енді тастарды алып келейік. Тастарды? Тастарды. Иде сундукта. Эсе алдың ба? Мен алып кеттім ғой. Алдың ба? Қайсы? Камин кладка еді. Кирпичтер ғой. Осылай осылай. Өзіңе алып алдың ба? Алдым алдым. Но пайды көп пайды мен алған бар ғой мына ғой. Сешім көп сияқты. Менде тек бір екі стак бар. Қой, все, болды. Тесіз. Мынаның бәрін істеп тұрсақ, мына сынып тұрғандарды алып тұрсақ та, орнына достар новый қойып шығамыз. Ана сынта сындандарды алып тұрсақ па? Тек сынғандарды өзгертеміз, новый болып тұрғандарды тұра берсін. Так, хоп. Так, мынаның бәрін сындырып тұрсақ. Так. Так, так. Алып атсын ба? Давай, достар, енді жауап тастайық. Так, мына қаптал, пайдыны қаптанды табы бел қалып кетті, міне. Бұлай. Так, давай, те мында қоямыз. Этно? Дзетін де тқа сөт мына жерді қойып тасайын. Давай, давай, мен не қыс істеймін? Так. Өзің кеп қарап көресің, сен жерің. Давай, давай. Так, мына үстіне мінейік, достар. Мына жерді бір өзгеріп жіберіп керек болып тұр. Так, все, тесіз бітіріп тұрық қаз. Давай, давай. Не, бірден... А, сен затын бам, дау? Бір қызыл бір бәлі жатын, а, сен? Қайс? Не жатын ол? Не, мен айтын? Қаз. Чего, достар, анда бірден жатыр? Қаз, достар, мұна жеп жау жебейін. Қаз, қарайым. Білмейм мен, ондай жатын болмаған мен? Мен дегенде, сен жатын ол? Қайықтан білейін, ондай болмаған мен, салмадым ондай. Так, мұна жеп. Так, мына стенаны полный алып тастайықшы. Ебан жақта іші деген жап жарық болып отыр ғой. Чего? Көріп тұрсың ба? Машина. Тұрмын көріп тұрмын ғой сол. Енді қысырық болғаныңыз. Мына аптасына меч пе? Меч жоқ іште қалып қойды. Тух қой. Все, болады. Ено. Опа. Машина ғой. Феррари ғой ғой машина. Машина ғой тұрсын. Старый, он ол деген не шаң бас бочит бол. Старый машина менсің бе тұрсың ба сен? Феррари. Білесің ба қазіргі новыйдан қымбат тұрады ма ол старый? Қойш. Старый машина. Е, жоқ, тоқташы, қымбат. Ну, қайықтан төмен үйім астында. Мен қайдан білемін, акцион машина соны. Е, бана. Осы мынан қараң не табылғанбыз. Феррари. Е, ба сен гараж, мерекелі гараж ғой. Но деген сырты деген шаң-шаң. Мен кемес. Білмей ол. Қалып кеткен ол ол шаң-шаң неше жыл жатқан ол. Мен бұл күнде да тұратқан қанша жыл ол. Так, 2 жыл қалып. Қайс. Іші деген тұрт шаң болу мен іші таптаза ғой ә? Епа. Қаншаға? 100 миллион доллар. Әлі ақып кетеді олан. Нанға ба, ана көзің қара, ана алдындағы. Кіріп шығады. Еба, база жоқ кіріп шықты ғой. Еш шығарайшын, ақырып шығарамыздан бір бөлек. Еба, оны шығар ол. Кесі қашық шын? Мына, мені жүрем ана ол ше. Так. Ол жүрмейді ол, сәл қозғалып отып. Өйін ана, қойын ұғысын қайттан. Бензин қойу керек шығар. Так, сен Так, давай, мына тесіз қасып тұрсың, бензинге барып білейік. Ебан ау деген. Все, болды, бензин. Әрең таптың ба, Феррариға бензин тағы құйын ба? Құйын, әке маған бер. Еба, достар, мына кілті да ішінде тұр ғой. Кілті ішінде тұр. Дай, мен яқта тегістейін сәл. Так, так, тегістейін, қазір. Шы салдым. Шығат, шығат, сәл көтер ана жерді. Көтер деген тойыз тұрса. Все, кете. Давай, айдап көбейін. Айдап аласың ба, ана Феррари асып бәс қой.
Tak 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 tak. Yıma yıma git aşağı. Cay. Git sen. Tuhta iyi gelip gitmeyin. Yıba dostlar. Git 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 git. Жүрісі қалай, жүрісі тартысы? Намай, намай, тұқтан мұнда қойын. Мен... Намай, шын аукцион қой сат жүрем. Мен келігім қалада қалып бетті ол кеше, емай. Аукцион қой сат жүрем за? Сат жүрек? Не аласың оны сақтап? Нешеге шығады? 100-200 миллионға таласын өп бітет нағы? Ой, бұл алмар жоқ ма? Емасын әне, бақыт документі жоқ қой бізді. Документ ничего не жоқ деген аяқтарда, барда жоқ та. Қарап көрш. Барда жоқ, қарап көрш. Бар болса етінді тілесе. Тілеп тұрмын. Ойбай-ой. Бар мәне. Бір документ түркен оқиыншы. Мәтәк. Қай жылғы? 1876 Феррари дейді. Ойбай-ой. Документ бар ғой. Басар жоқ. Маңғыра. Ишинің өзерске о? Копиясы мен оригинал бар ғой оның. Бақ, жоқ. Еба! Байдық достарынан қарай. Қандай Феррари тауып алдық біз деген. Достар, еба, қой кеттік, айшо. Қалаға баспадық қой. Айда қойнадым. Инженер. Ана жа. Хатя. Сондан Австрия. Давай кеттік. Достар, короче, осымен видео аяқтадық. Қараңыз қандай Феррари тауып алдық. Так жәлеп жәтін жәлеп әдемлеп айдай берек. Көрішсіздер, осымен видеолар аяқталады. Сіздермен болғанмен дайлеммен айшуақ. Көрішсіздер, сау болыңдар.